Құрматты ата-енелерге қайырлығым келіп жатады. Азыр мына Бішкек шаарында айтып жатады, балдарыбыз оқуға ыңғайсыз болып жатады. 7:30-дан басталды, ана 26-шы мектепте ешкім жоқ, мен оқытып жатам деп. 26-шы мектепте бүгін болған 4 қана мұғалім жетіспейді, біз аны шешеміз, шешіледі. 15-ші сентябрьден бастап Қырғызстанға жөнелтілген мұғалімдердің барлығы бардығы біз қайтарым байланышқа аламыз. Ал эми 26-шы мектептен кеткен мугалимдер ар кандай себептер менен кетти. Кээ бирөө пенсияга кетти, кээ бирөө көчүп кетти. Француз тили кыскартылды, узартам десе ата-энелер же шаардык бюджет карап берсин. Ошондой эле гимназиялык ошол 26-шы мектеп окуп жаткан мурунку балабакчанын баласы балабакча ачылат, кайтарылды мэрияга.